Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге қызылшадан жасалатын өте оңай салаттың рецептісін ұсынатын боламын. Бұл салат французский деп аталады. Бұрыннан келе жатқан салаттың түрі. Ең алдымен біз осындай картошкадан пай жасап аламыз. Яғни бір штук картошкамызды теркадан өткіземіз. Оның суын осындай салфеткаға салып сығып алатын боламыз. Сорғытып аламыз. Одан кейін қызып тұрған майымызға аз мөлшерден салып араластыра отырып қуырып аламыз. Түсі сарғыш болған кезде осылай арнайы сетканың көмегімен алатын боламыз. Одан кейін бір штук сәбізімізді теркадан өткіземіз. Піскен қызылшамызды теркадан өткіземіз. Оны да бір штугын қостым. Менде үлкен түрі, егер сіздерде қызылшаларыңыз кішкентай болса, 2 штук қоссаңыздар болады. Орам жапырағымызды ұзынша етіп, жіңішке бөліктермен кесіп шығамыз. Үстіне бір штук үлкен сарымсақты қостым. Егер сіздердің сарымсақтарыңыз кішкентай болса, онда 2 штук қосасыздар. Одан кейін үстіне тұз қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін үстіне банкадағы бұршақты қосамыз. Одан кейін дайын болған картошка пайды қосамыз. Оның үстіне майонез қосамыз, барлығын жақсылап араластырамыз. Картошка пайдың барлығын қоспайсыздар, тек жартысын ғана саласыздар. Неге барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін оны арнайы тәрелкемізге салатын боламыз. Дәл осы рецептпен менде 2 үлкен тәрелке шықты. Құрметті достар, каналыма менің тіркеліп кетуді сұраймын, ұмытып кетпеңіздер. Осы көрген рецепті ұмытып қалмас үшін тіркелу батырмасын басып қоюды ұмытпаңыз. Одан кейін үстіне дайын болған картошка пайымызды қосамыз. Мінекей біздің салатымыз дайын болды. Жасап көріңіздер, ас болсын.